Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Гауһар Муса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Ешкімде, еш нәрседе ұмытылмайды. Бүгін 45 адамның өмірін ғиып, дүйін бір ауылды жымшылас еткен Қызылағаш апатына 10 жыл толды. Дети нам уже позвонили, почему? Көршіміз ескертті, содан балаларымыз Талдықорғаннан келіп алып кетті. Солай аман қалдық. Латын графикасына негізделген қазақ әліпбиінің умлауты нұсқасы дайын. Жоба зиялы қауым өкілдері талқылауына түсті. Дыбыстық жүйеміздегі өзінше ерекше дыбыстарды танып білуге көмектеседі. 5 сәуірден маусымның біріне дейін облыстағы өзен-көлдерде балық аулауға шектеу қойылды. Ірілі ұсақты су көздерінде балықтардың уылдырық шашу кезеңі басталды. Президент тапсырмасы бойынша қылмыстық кодекс қатаңдатылып, егер де бұрында 500 айлық көрсеткіштер болса, бүгіннен де 3000-ға дейін өсті. Бүгін 45 адамның өмірін жалмаған Қызылағаш апатына 10 жыл толды. Табиғи тосын апаттан айрандай ұйып отырған бір ауыл жымшылас болып еді. Сын сағатта Ақсулық ағайынға әрбір қазақстандық көмек қолын созып, қайғысына ортақтаса білді. Небәрі үш айда ауыл қайта жаңартылып, еңсесі түскен халық кеудесін тіктеді. Арада 10 жыл өтсе де қаралы оқиға ел жадынан өшкен жоқ. Әр қызылағаштықтың, әр отбасының сана сандығында сақталып қалды. Қызылағаш тұрғыны Людмила Зайцева апат болған қара түнді қорқынышпен еске алады. Бір сәтте барымыздан айырылып, есеңгіреп қалдық дейді. Үйлері қирап, мал-мүлікпен қатар құжаттарын да су шайып кетіпті. Психологиялық тұрғыда ауыр соққы алғандарын жасырмайды. Бірақ та еліміз тасқыннан кейін қорғансыздың күйін кештірмеді. Материалдық көмек көрсетіп, мейірімге бөледі дейді. Дети нам уже позвонили, почему? Көршіміз ескертті, содан балаларымыз Талдықорғаннан келіп алып кетті. Солай аман қалдық. Қатты қорықтық. Бұл кезең әрбір қызылағаштық үшін ауыр соқты. Бірақ та бірінші күннен бізді ешкім жалғыз қалдырмады. Адам тоңғанда оны біреу жылтады ғой. Сол кезде біз өзімізді солай сезіндік. Қаржылай да, моральдық та қолдау болды. Сол үшін мемлекетімізге шексіз ризамыз. Біз оны ешқашан ұмытпаймыз. Жаман айтпай жақсы жоқ. Су тасқыны алдында Людмила Зайцева тұрмыс түйткілімен, күйімен араздасып, ажырасуға бел буған екен. Қызылағаш апаты онсыз да қиюы қашқан жанұяның жағдайын тіпті шатқаяқтатып жіберіпті. Аңырған ересектер, аңыраған бала. Сондай бір қысылтаяң шақта отбасымыздың қайта қосылуына Амандық Баталов қатты әсер етті. Қайта қосылсаңдар, жаңа үй салып беремін деп уәде етіпті. Жас отбасы өмір көрген азамат ақылын тыңдапты. Өкінбейді. Бүгінде жанұя бірлігі жарасып, Амандық Ғаббасұлы тарту еткен үйде тату да тәтті өмір сүріп жатыр. Был, наверное, не только днем, но и ночью с нами Амандық Ғаббасович Баталов. Су тасқыннан соң біздің жанымызда күні-түні болған бір адам болды. Ол Амандық Ғаббасұлы еді. Ол кісіге кез келген уақытта келіп, мәселеміз бойынша көмек сұрай алатын едік. Отбасымыздағы келеңсіз жағдай кезінде ол кісі ақыл кеңес берді. Сол кезде біз жолдасымызбен қайта үйленеміз деп уәде бердік. Күйім қазір іссапарда, екі қызымыздан 6 жиен сүйіп отырмыз. Бүгінде Қызылағаш қайта түлеп жаңаша сипат алды. Күн сайын құтайып, көркейіп келеді. Ауыл ортасында меценаттардың ұйытқы болуымен жеміс бағыда егілмек. Аясында көпшілік тынығу орнын салуда жоспарда. Өкімет тарапынан мына ескерткішпен ені саябақты қайтан жөндеу жұмыстар жүргізіп, оған ақша бөлінді, сол жұмыстар жүргізіледі ауылда биылғы жылы. И және қоғамдық монша бар, соның қайта жаңғырту жұмыстар жүргізіп, тоже биыл жылдың аяғына дейін ашылады. Иә, бүгінде Қызылағашта өмірде, өзенде арнасына түскен қалыпты жүріп жатыр. Әйтсе де қасірет ұмытылған жоқ. Бүгінде ауыл тұрғындары апат кезінде қаза болған тұрғындарды еске алып, орталық мешітте марқұмдардың рухына арнап Құран бағыштады. Амина Құдайберген, Нәдір Хамзин, Жетісу арнасы. Латын графикасына негізделген қазақ әліпбиі умлауты нұсқада болуы мүмкін. Себебі ұлттық комиссия жанындағы 4 жұмыс тобының бірлескен кеңесінде умлауты әліпбиі басым көпшіліктің қолдауына ие болған. Қазір ғалымдар мен тілшілер жетілдірген нұсқаны ашық талқылап жатыр. Бүгін орфографиялық жұмыс тобы жаңа әліпбиді жазушыларға таныстырды. Таныстырылымға елордалық тілшіміз де барып қайтты.
Президент латын графикасына негізделген жаңа қазақ тілі әліпбиін жетілдіру керек десімен, тілші ғалымдар 40-қа жуық өз ұсыныстарын тастапты. Оның 4-еуі ғана барлық талапқа сай келген. Сөйтіп, жаңа әліпбиде 31 әріп болуы мүмкін. Оның 3-еуі умлаут, 1-еуі брефис, 1-еуі макрон, 1-еуі сидиль. Диакритикалық таңбалардың өз қызметі бар. Өз жіңішке дауысты дыбысына умлаут, жуан дауысты о дыбысына макрон, ұяңғы дауысына брефис, ызың шы дауысына сидиль алынып отырған көрінет. Бұл шатасуға емес, сауаттылыққа үйретеді, дейді тілші ғалымдар. Диакритикалық белгілер әрбір ерекше дыбыстың өзіне тән қасиетін көрсетіп тұрса, бұл қайта қазақ балаларына басқа ұлт өкілдеріне, қазақ тілін үйренуші басқа ұлт өкілдеріне біздің тіліміздің дыбыстық жүйесін тез меңгеріп алуға көмектеседі. Ғалымдар бұл оқылым үдерісін жеңілдете, тіліміздің дыбыс қорының әліпбиде айқын көрінуін қамтамасыз етеді деген пікірде. Сондықтан шартты түрде бұл әліпбиді тіліміздің дыбыстық жүйесін айқын көрсететін нұсқа екендігіне шүбә келтіріп отырған жоқ. Қате көп делінген нұсқалардағыдай бұл жолда латын әліпбиімен жазатын тілдер басшылыққа алынған. Бұл түркі әліпбиінде де, Әзербайжан әліпбиінде де, басқа да Шығыс Европа елдерінің әліпбиіндегі бар таңба. Сидил, яғни шының астына қойылатын түртпе де, түрік Әзербайжан әліпбиінде кеңінен қолданылады, басқа да Шығыс Европа әліпбилерінде бар. Міне, бұл диакритиканың көптігі, қайта керісінше, біздің дыбыстық жүйеміздегі өзінше ерекше дыбыстарды танып білуге көмектеседі. Қазір орфографиялық топ президент әкімшілігі тапсырмасымен С, Ч, Ц, Э, Ын, И, Дабл, Икс таңбаларын әліпбиге енгізу-енгізбеуге байланысты қайта саралау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Соңғы нұсқаны бекітер шақта осындай талқылаулар нәтижелері ескерілетін болады, дейді. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Облыс орталығында электронды үкімет қызметінің әлеуетін арттыру жұмыстары жалғасып жатыр. Бүгінде цифрлы жүйенің көмегімен қажетті анықтамаларды алу қолайлы. 6100 тұрғын. Бұлар қала бойынша ЕГОВ қосымшасы арқылы қызмет пайдаланатындар саны. Дегенмен мамандардың айтуынша тұрғындардың цифрлық сауаттылығы әлі де әлсіз. Сондықтан бірлескен түрде қала және облыс жастарының сауаттылығын арттыру мақсатында арнайы оқу курсы ұйымдастырылмақ. Нәтижесінде мыңға тарта жас цифрлық сауаттылықтарын арттырады. Былтырғы жылы жастар саясаты мәселелері басқармасымен меморандумға отырып, азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы. Қазір жастармен тығыз жұмыс жасап жатырмыз осы электронды үкімет бойынша. Жаңағы жастардың цифрлық сауаттылығын, неге біз жастарды таңдадық? Өйткені жастар өздеріңізге белгілі, қазір тез қабылдап алып осыны, олар осыны білмей жүрген адамдарға, білмей жатқан адамдардың бәріне толық жеткізе алады деп біз сенеміз. Жалпы 727 мемлекеттік қызмет түрі бар. Оның 634-ті халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы жүзеге асырылады. Ал электронды цифрлық қолтаңба арқылы 534 қызметті пайдалануға болады. Ең артықшылығы ол жақта электронды құжат деген бар. Электронды құжат ол бүкіл халықтың жаңағындай рас өзі екенін анықтап бере алады. Кез келген уақытта үйде жеке куәлігін ұмытып кеткен жағдайда, немесе өзімен алып жүрмеген жағдайда, оның бала-шағасының, жаңа жалпы отбасында қанша адам бар, соның бәрінің аты жөндері болады. Жастарға қызмет көрсету орталығында аптасына бір мәрте, яғни сейсенбі күні цифрлық сауаттылықты арттыруға арналған арнайы дәріс өткізіледі. Ал өңір аймақтарында сәуірден бастап бір ай көлемінде түсіндіру жұмыстары жүргізілмек. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Жеңіс сарбазына құрмет, ілеліктер Ұлы Отан соғыс ардагері Көшерхан Әлімбаевтың бір өзіне арнап әскери шеру ұйымдастырды. Егіске 21-77 әскери бөлімінің 100-ден аса әскери қызметкері тартылды. Қайрат майдангер тұратын көшеден салтанатты түрде сап түзіп өткен жауынгерлер батыр аталарының көңілін босатып, жүрегін тебірентті. Көшерхан Әлімбаев 94 жаста. Ғасыр жасаса да соғыста қырбы жанын тебірентет, жүрегін қозғайды. Женістің 75-ші көктемін көру бұйырғанын бақытқа балайды. Асыға тосып жүр. Мұрты жаңа тебіндеген 17 жасында майданға аттанған еді. Қылшылдаған бозбала шағында Курск доғасындағы шешуші шайқастарға қатысты. Смоленск, Брянск, Харков, Орел, Псков, Тула мен Рига қалаларын азат етісті. 4 мәрте жараланды.
жарығы бар екен. Олы женісті Кёнигсберг госпиталінде қарсы алды. 17 жас толғанда өзім барып деген военкоматқа. Сосын олар мені алды разведчик и станковый пулеметчик. Соғыстың аяғына дейін соны алдым. Қатарын қалмағаны қиын екен дейді қапаланған қария. Боралдай кентінде соғыс ардагерінен бір өзі ғана қалыпты. Ол олма, аман саулық сұрасар, ескі көздерде жоқтың қасы. Жерлестері болса, женіс сарбазын мақтан тұтады. Тарихтың тірі шежіресі санайды. Жас сарбаздар үшін ол отан сүйудің, патриотизмнің қайнар көзі. Алдынан тағзым етіп, сап түзеп өтулері шексіз құрметтерінің белгісі. Бала буында қарап қалған жоқ, ардагердің ауласын тазартып шықты. Аудан бойынша волонтер саны 200 адамды құрайды. Соның ішіндегі 100-і жастар, өз еріктілерімен келіп жаңағы құралған топ. Еріктілер жылына орай әлде алда үлкен жоспарларымыз көп. Осы мынау бірінші осы үлкен ардагерлерімізден бастағанды жөн көрдік. Әлі ауданында көзі тірі 5 соғыс ардагері бар. Жергілікті билік олардың әрбіріне осындай құрмет көрсетпекші. Жеке шеру ұйымдастырудың төркінінде тағы да бір себеп бар. Ғасыр жасаған майдангерлерде мерекелік парадқа баратын қауқар жоқ. Қалқиып аман отырғандардың өзі қуаныш. Гүлжанат Мақұлжанова, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Облыста үйгесі жүрген азаматтарды бейімде орталығы 8 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Осы уақыт аралығында 900 адамға көмектескен. Құжаттарын реттеп, психологиялық және әлеуметтік қолдау көрсетті. Облыста өмірлік қиын жағдайға тап болған азаматтар әлеуметтік бейімде орталығына келеді. Ал бұл ғимаратқа кірмес бұрын 5 кезеңнен тексеруден өтеді. Айжан, айтып беріңізші. Біздің орталыққа келіп түскен белгілі тұрағы жоқ тұлғалар, біріншіден санитарлық обработкадан өтеді. Одан кейінгісі дезинфекциялық камера, монша, одан кейін оқшала бөлмесіне 5 күнге орналастырады. 5 күннің ішінде жаңағыдай жұқпалы ауру анықталған жағдайда тиісті медициналық мекемеге біз жөнелтеміз. Ал егер 5 күннің ішінде жұқпалы ауру анықталмаған жағдайда орталықтағы жай палаталарға орналастырылатын болады. Бұл орталық 2012 жылы құрылған, ал жаңа ғимаратқа көшіп келгеніне 3 жылдан асты. 150 адам қарналған бейімдеу мекемесінде үй күйсіз жүрген азаматтарға қажетті қолдау көрсетіледі. Бірақ мемлекеттік қолдаудың белгілі бір уақыты бар. Далада, қоғамдық орындарда қаңғып жүрген адамдарды осы теріп, егер де мен осы мекемеде тұрам, жаңа 7 түрлі қызметті аламын, адам болам деп ниет білдірсе, біз әкеліп осы жерге тұрғызамыз. Тұрғызғанда ол бір жыл осы жерде тұруға құқылы. Өмірлік қиын жағдайға тап болған азаматтар бейімдеу орталығынан 7 түрлі мемлекеттік қызмет ала алады. Қатарында медициналық, психологиялық, құқықтық және тағы да басқа. Мамандардың айтуынша, далада қаңғып қалғандардың дені төлқұжаттарын жоғалтқандар. Осы ретте қызметкерлер бірінші кезекте осы мәселені шешеді. Соңғы 8 жылда 200-ге жуық тұрғынның құжаты реттелген. Қатарында еліміздің азаматтығын алғандар да бар. Барлығы құжатсыз жүрген адамдар, олардың ішінде Совет өкіметі кезіндегі қызыл паспорттар жоғалтылған. Қазақстан Республикасының азаматтығын ала алмай жүрген адамдар да көп кездеседі. Қазір 2014 жылдың бастап бүгінге дейін 188 адам жаңа құжаттармен құжаттандырылды. Сонымен қатар 108 қарт адамдар мен мүгедектер интернат үйіне орналастырылды. Төлқұжатын жоғалту қоғамда өзіңді жоғалтумен тең. Құжатсыз ешқандай мәселе шешілмейді. Денсаулық сақтау және тағы да басқа мемлекеттік қызмет қол жетімсіз. Жұмысқа орналасу қиындайды. Ал үйгесіздерді бейінде орталығында былтыр 70-ден аса адам жұмысқа орналасқан. Оның 5-і мемлекеттік бағдарламамен оқуға жіберілді. 8 жылдың ішінде 312 адамды жұмысқа орналастырдық. Жаңағы 14 адамды кәсіби бағытта оқыттық. Және бос уақыттарында соның кейін жаңа қызмет алушылармен үйірме жұмыстарын жүргіземіз. Жаңа тоқма тоқиды, істігеді көбінесе әйелдер осы. Соның жаңа мүгедек ауырлар, кісілер бар бізде, соларға шұлықтар тоқып береді.
Қазір орталықта 125 адам бар. Соның бірі Арын Әлпейісов, Ақсу ауданының тумасы. Еркін күрестен екі дүркін чемпионы болған азамат қазір 57-де. 2014 жылы төлқұжатын жоғалтып, үй-күйсіз қалған. Өмір тауқыметімен ішімдікке салынған. Бүгінде осы бейінде орталығы көмегіне екінші рет жүгініп отыр. Қазір жаман әрекетінен тыйылып, өмірге деген қызығушылығын арттыруда. Далада жүрген кездерінде болды, оны рас бар. Осында келдім, осы кісілердің қамқорлығы мен жаңағы құжаттарым бір айдың ішінде ме реттеліп, жасап беріп, одан жұмысқа орналастырды. Осындай қазір міне аяғымыздан тұрып келеміз деп иншалла айтуға болады, негіз бар. Әлеуметтік бейінде орталығында қала көшелерін кезіп жүрген қаңғыбастарды тасымалдайтын патруль іске қосылған. Мамандар қоғамдық орындарда жүрген үй-күйсіздерді кезіктірсеңіз, 30-91-50 байланыс нөміріне хабарласуға шақырады. Мұнда оларға қажетті көмек көрсетілетінін қаперге салады. Мадина Берқызы, Ғабит Қадырахман, Жетісу телеарнасы. Өңірде балық аулауға тыйым салынады, себеп су айдындарында балықтардың уылдырық шашу кезеңі басталмақ. Облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы өкілдерінің айтуынша 5 сәуірден маусымның біріне дейін облыстағы өзен-көлдерде балық аулауға шектеу қойылады. Осы уақыт аралығында табиғат жанашырлары рейдтік тексерістер жүргізеді. Ұсталғандарға жаза да қатаң. Биыл заңға толықтырулар енгізіледі. Табиғатпен жан-жануарларға залал келтіргендерге саналатын айыппұл мен жаза мерзімі ұлғайтылады. Еске салайық, өткен жылы өңірде 344 заң бұзушылығы анықталып, 9 қылмыстық іс қозғалған. Нәтижесінде 5 миллион теңгеге айыппұл салынып, 4,9 миллионы өндірілген еді. Ал жыл басынан бері өңірде 27 заң бұзушылық фактісі анықталған. Қылмыстық кодексінің биылғы да президент тапсырмасы бойынша қылмыстық кодекс қатаңдатылып, егер де бұрында 500 айлық көрсеткіштер болса, бүгінде 3000-ға дейін өсті. Одан басқа, егер де бұрында заң бұзушылығы 2 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылатын болса, бүгінде ол көрсеткіш 6 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылу көрсетілген. Шынықсаң шымыр боласың. Талдықорғанда дене шынықтыру пәні мұғалімдерінің облыстық байқауы өтіп жатыр. Үздік дене шынықтыру мұғалімі 2020 сайысын білім беру басқармасы осымен 5-ші жыл қатарынан ұйымдастырып келеді. Жалпы жарыс 3 күнге созылады. Алғашқы күні балаларды салауатты өмір салтына баулып жүрген ұстаздар физикалық дайындығын сынға салады. Яғни кермеге тартылу, ұзындыққа секіру, 100 метр қашықтыққа жүгіру мен бассейнде жүзу. Олардың кемгетігін білікті төрешілер мен бақылаушылар қадағалап жүр. Әр қатысушының жеңіл атлетикадан көрсеткіші белгіленіп, соңында нәтижелерін шығарады. Сонда ақ мұғалімдер жаңа мектепке жаңашыл сабақ, іс тәжірибелік сағаты, педагог шебер өзін өзі таныстыру, әрбір жұмыс тәжірибесіне тиімді тәжірибе авторлық бағдарламалары бойынша шеберлігін көрсетеді. Жарыс қорытындысы бойынша үздіктер бағалы сыйлықтармен марапатталады. Аудандан үміттелген жақсы ұстаздар облысқа қатысып отыр. Енді болашақта осы сайыстан жеңген жеңімпаздар республикалық деңгейде жарысқа түседі. Мен қазіргі таңда өзім дене шынықтыру пәні мұғалімі 8 жыл болды жұмыс істеп келеді қала Жансүгіров мектебінде. Дайындығымыз жақсы, қолдан кегені өзіміздің тәжірибеден жинақтағанын бәрін қазір осы сайыста көрсетемін деген ойдамын. Біздің педагогтар республикаға 16 жылдан бастап қатысып отыр, 16 жылдан бастап жүлделі орындарды алып отыр. Ол мектеп-интернат, Смағұлов атындағы мектеп-интернат Алматыдағы, Қапшағай қаласының мектебінен, Қарасай ауданының мектебінен осы азаматтарымыз жүлделі орындарға ие болып отыр. Мен ойлаймын, бүгінгі сайыс өз дәрежесінде өтеді деп, себебі осы жерге келген азаматтар ең алғыр, ең мықты.
Қазақстандық велошабандоздар Токио Олимпиадасына 7 лицензия жеңіп алды. Оның 3-і жетісулық саңлақтардың еншісінде. Жерлестеріміз Берлинде өткен әлем чемпионатында спринт, омниум және кейрин қашықтықтарында дүбірлі жарысқа жолдама алып отыр. Атлеттеріміз велоспорттың трек сайысында да үздік өнермен көзге түсіп, Токио бәсекесінде ел намысын қорғау құқығына ие болды. Айта кетейік, бұл тарихи жетістік, өйткені отандастарымыз осыған дейін трек бойынша олимпиада ойындарына қатысып көрмеген. Ел құрамасының халықаралық бәсекедегі айтулы нәтижесіне Алматы облысының тумасы Артем Захаров пен Сергей Пономарев үлкен үлес қосты. Сарапшылардың айтуынша, Қазақстан құрамасына еніп, олимпиада жүлдесін жеңіп алуға мүмкіндігі бар. Бұған дейін біздің мектептің түлектері Даниил Фоминых пен Юрий Натаров ташылдағы жарыста елімізге 2 лицензия жеңіп алды. Олар топтық және жекелесінде жақсы дайындық көрсетті. Өткен жылы Азия чемпионатында енді осы спортшылардың қатарына Сергей Пономарев қосылып отыр. Олардың жолына үлкен үмітпен қараймыз. Қапшағайда футболдан жасөспірімдер арасында республикалық турнир басталды. Теңбілді оптодасы білікті жаттықтырушы Владимир Бачеваровты еске алуға арналды. Ол Қазақстан футболының дамуына өзіндік үлес қосқан маманның бірі болған. Жарысқа еліміздің әр аймағынан 18 команда келді. Олар өзара 4 топқа бөлінген. Барлығы бас жүлде үшін барын салып ойнап жатыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, негізгі мақсат балғын футболшылардың шеберлігін арттырып, мол тәжірибе жинауына ықпал ету. Осы сында үздік өнермен көзге түскен аяқдопшыларды іріктеп алып, халықаралық жарысқа қатыстыруда жоспарда бар көрінеді. В духе патриотизма к нашей стране. Турнирге қатысушылар саны жылдан жылға артып келеді. Бастапқыда 5-10 команда болса, қазір 20-ға жуық футбол ұжымы жиналды. Бұл жастар арасында саламатты өмір салтын қалыптастырып, патриоттыққа, елжандылыққа тәрбиелеу үшін өтіп отырған жарыс. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.